полиция Темрауданы ауданы бірлік ауылының тұрғыны сүлейман Есеналиевті төрт тәуліктен бері іздеп жатыр 17 жастағы бозбала 24-ші қараша күні үйінен шығып хабарсыз кеткен ал атанасы 25-ші бесінші қараша күні полицияға арыз түсірді іздеу жұмыстарына жиырма полиция он екі ауыл әкімшілігінің қызметкері отыздан астам жергілікті тұрғын және мектептің он мұғалімі жұмылдырылды қандай да бір ақпарат білсеңіз жүз екі нөміріне хабар беріңіз сүлейман есенәлиев екінші топтағы мүгедек үстінде қара күртесі шалбары мен аяқ киімі бар құлақ тұсы тесілген